Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға назар салайық. Кеше Саранская кенішінде орын алған апат салдарынан бүгін тағы бір кенші көз жұмды. Апаттың анық-қанығы туралы бүгінгі топтамада. Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Балқаш қаласына жұмыс сапарымен барып, қордаланған мәселелермен танысып қайтты. Облыстық өлкетану мұражайында қарағандылық коллекционер Серік Мұстафиннің жеке көрмесі ашылды. Көрменің ерекшелігіне сәлден кейін толығырақ. Өңіріміздегі өзекті жаңалықтан бастайық. Қарағандыда Саран шахтасындағы апаттан зардап шеккен тағы бір кенші бүгін жансақтау бөлімінде көз жұмды. Дәрігерлер шұғыл ота жасағанымен құлағы жыртылып, кеуде тұсы зақымданған 1966 жылғы азаматтың өміріне араша түсе алмады. Саран шахтасындағы төтенше жағдай кеше түскі сағат 14:35-те болған. Апат жайлы толығырақ тілшіміз тарқатсын. Алдын ала болжам бойынша 700 метр тереңдіктегі аспалы жол қирап, кесірінен барлығы 8 адам зардап шеккен. Үш жұмысшы оқиға орнында жан тапсырса, тағы 5 адам ауруханаға жеткізілді. Трое горняков погибли, пятеро доставлено в больницу. Состояние одного из них оценивается как тяжелое. На месте происшествия работает специальная комиссия, которая установит обстоятельства и причины случившегося. Результаты расследования будут известны после завершения работ комиссии. Есть государственные сроки, есть будет установлена комиссия, которая будет, скорее всего, назначена из Астаны, и все будет. И мы вам всегда будем говорить о ходе расследования, никто ничего утаивать не собирается, все будет открыто. Бүгін аурухана төсегінде есіне келмей тағы бір кеншінің қайтыс болғаны белгілі болды. Ал кешелі бері 5 науқастың өмірі үшін күресіп жатқан дәрігерлер бүгін тек бір адамның беті бері қарағанын айтады. Екі науқас ауыр жарақатпен түскен, реанимацияға оларды жатқыздық. Сосын қазір таңғы тәулік өткеннен кейін, қазір таңертең бір науқастың жағдайы жақсарды, оны бөлімшеге ауыстырып отырмыз. Реанимацияда бір науқас қалды. Жансақтау бөлімінде жатқан науқас ауыр халде. Апаттың кесірінен азамат басынан жарақат алып, бел омыртқасы қатты зақымданған. Ал себебі белгісіз, төтенше жағдайдан тілге келмей жан тапсырған жұмысшылардың мәйіттері жақындарына бүгіннен жеткізіле бастапты. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына тиесілі Саран басшылары жұмыс орнында қаза болған адамдардың жақындарына қажетті көмек көрсетеміз деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Осакаровка ауданында әктасын шығаратын зауыт ашылмақ. Жаңа кәсіпорынға Бельгия компаниясы инвестиция салмақ. Сондай-ақ Жәйрем елді мекенінде кен байыту фабрикасы іске қосылады. Ал өңірде геологиялық барлау жұмысын жүргізуге 100 миллиард теңге қаржы керек. Облыс әкімдігіндегі жиында өндіріс саласында атқарылып жатқан жұмыстарды сала басшысы баяндап берді. Соңғы 9 айда облысымызда басты капитал ретінде инвестицияға 215 миллиард көлемінде қаржы салынған. Өткен жылы да осындай шамада инвестиция тартылған. Ал Қазақмыс пен ArcelorMittal Теміртау компанияларының жобаларды қаржыландыру деңгейі жылдан жылға азайып келеді. Қазіргі таңда мемлекеттік кәсіпорындардың экономикалық бюджеті күрделі жағдайда, сондай-ақ валюталық курстың өзгеруіне байланысты кәсіпкерлерді инвестицияға тарту жұмыстары да қиындай түсуде. Бүгінде Қазақстан мен Қытай кәсіпкерлерінің арасында бірлескен жобалар жүзеге асырылуда. Шетелдік кәсіпкерлердің инвестицияға салған қаржысы шамамен 973 миллиард теңгені құрайды. Бұл қаражат көмір өндірісін өңдеудегі кешенді құрылысқа жұмсалмақ. Одан басқа келісім шарт негізінде инвестициялық комитетпен бірлесіп кедендік құжаттық жұмыстар жүргізілуде. Бүгінде барлық тараптармен келісім шарт жасалуда. Сонымен қатар аймағымызда Жезқазған мен Сексеуілді және Арқалық Шұбаркөл теміржол құрылыс жұмыстары да жүргізілуде. Облыс әкімі Нұрмұхамед Әбдібеков сала басшыларына енді шараға қатысатын инвесторларды бекітіп, құжаттарды дайындап рәсімдеуді тапсырды. Өнеркәсіп және индустриалды инновациялық даму басқармасы барлық жағдайды қадағалауда ұстау қажет. Инвестиция тарту, оны тиімді жүзеге асыру облысымыз үшін аса қажет. Сондықтан сала басшылары бұл жұмысты дұрыстап атқарыңыздар. Құжаттар дайын болған инвесторлар елді мекендерде халыққа қызмет көрсету орталықтарына тіркелуі тиіс. Инвестиция тарту шарасын барлық өңірде аудан қала әкімдері мен сала басшылары аса жауаптылықпен орындау қажет деп тапсырды аймақ басшысы.
Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балқаш қаласының алдағы 80 жылдық мерейтойы шаһардың әлеуметтік экономикалық дамуы мен келесі жылдың бюджеті. Осы және өзге де мәселелер Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың Балқаш қаласына барған жұмыс сапары барысында талқыға салынды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары жұмыс сапары барысында бұрынғы балалар ауруханасы ғимаратының қайта жөндеу жұмысымен танысты. Мұнда алдағы уақытта диагностикалық кеңес беру орталығы ашылады деп жоспарланып отыр. Ағымдағы жылдың сәуір айында ескі ғимаратты аралап көрген Асылбек Дүйсебаев кешенді күрделі жөндеуден өткізу тапсырмасын жүктеген болатын. Өз кезегінде бұл Балқаш қаласымен қатар Саяқ кенті, Приозерск қаласы, Шет және Ақтоғай аудандарының тұрғындарына қызмет көрсетуге жағдай жасамақ. Аталмыш құрылыс нысандағы жұмыс бекітілген мерзімге сай жүргізілуде. Бүгінде негізгі жұмыстың 80% орындалды. В этом году у нас находится учебно-техническое оборудование, все узкие специалисты и все профильные специалисты, детские и взрослые. Жұмыс сапары барысында облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Мәуен Хамзин атындағы мәдениет сарайында да болды. Қаланың 80 жылдығына орай металлургтер сарайы алдындағы саябақ абаттандырылған болатын. Жұмыс сапарының қорытындысы бойынша Асылбек Дүйсебаев жергілікті басшылармен жиын өткізді. Жиналыста Балқаш қаласының 9 айдағы әлеуметтік экономикалық дамуы мен 2017 жылға арналған бюджет жоспары талқыланды. В проекте областного бюджета учтены целевые трансферты в сумме 1,756 млн тенге. Из них на бесперебойное теплоснабжение 144,9 миллионов тенге, на ремонт теплосетей теплоснабжения 411 миллионов тенге. Асылбек Дүйсебаев Балқаш қаласының 80 жылдығына орай келесі жылы автокөлік жолдарын жөндеу бойынша белсенді жұмыстар атқарылатын айтты. Сондай ақ мәдениет сарайын алдындағы саябақ абаттандырылып, мерекелік безендірулер жасаудың мүмкіндіктерін қарастыруды тапсырды. Барлық көтерілген мәселелер терең зерттеуді қажет ететінін, соның қорытындысы бойынша тиісінше қажетті шешімдер қабылдау керектігін айтты. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағандыдағы сауда орталықтарының көпшілігі мемлекеттік тіл заңдылығын ескермейді. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі қаламыздағы жарнамаларды тексеріп, рейд жүргізді. Аталмыш топ Азия, Қайнар сауда үйлері мен бірнеше шағын сауда орындарын аралады. Сауда орындары Қазақстанның тіл заңының 21-ші бабына сәйкес міндетті ережелерді сақтамайды. Жарнамаларды тек орыс тілінде жазады. Қазақ тілінде ешқандай көрнекіліктер жоқ. Жарнамаларда грамматикалық және лингвистикалық қателер де жетерлік. Мәдениет және тілдер бөлімінің мамандары сауда орталықтарына осынау жасаған қателіктер үшін ескерту жасады. Бүгінгі рейд барысында осы бір үлкен сауда үйлерінің әкімшіліктері осындай бір атқарылып жатқан үлкен іс-шарамызға түсінушілікпен қарап, осы бір аталған қателіктерді түзетуге 10 күндік уақыт берген болатынбыз, сол 10 күннің ішінде түзетеміз деп уәде етті. Қалалық мәслихат депутаттары, қоғамдық кеңес мүшелері, жастар ресурстық орталығының өкілдері және сала мамандары мен тілшілерден құралған топ рейдке бірге шықты. Сауда орнының басшылары мамандардың жасаған ескертулеріне түсіністікпен қарап, белгіленген мерзімде қателіктер түзеуге келісті. Бұл рейд облыстық тілдерді дамыту басқармасының тапсырмасымен жылына 2 рет жүргізіледі. Біз бүгін хабарландырудан көптеген қателіктерді көрдік. Жарнамалардың мағынасы түсініксіз, әріптерде дұрыс жазылмаған. Бұл жазбалардың еліміздегі тіл заңына сәйкес болуы тиіс. Енді біз жасаған ескертулерді кәсіпкерлер ескереді деп ойлаймын. Қарағандыда жарнамалардағы өрескелдіктерді қаншама айтылып келе жатқанымен, әлі де тіл және жарнама заңдарының орындалып жатқан шамалы. Мамандар сауда орталықтарына ескертулер жасады. Егер де міндетті талаптар орындалмаса, заң аясында тиісті шаралар қолданылмақ. Жаңабек Нарев, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арналған ерекше сый. Облыстық өлкетану мұражайында қарағандылық коллекция жинаушы Серік Мұстафиннің жеке көрмесі ашылды. Танымал тарихшы саясаттанушының 5000-нан астам тиындар мен ақша банкноталары көрермен назарына ұсынылды. Түрлі елдер мен өткен ғасырлардың тарихын баяндайтын банкноталар көрмесі қос мереке қарсаңында арнайы ұйымдастырылып отыр. Самые элитные монеты Казахстана это золотые монеты.
30 жыл бойы жиналған көне жәдігерлер өткен ғасырдың тарихын әңгімелейтіндей. Коллекция арасында юан, доллар, теңге және рубльдер де бар. Көрмешіндегі ең ескі тиын түрік валютасы. Ол соны Осман империясының дәуіріне жататын көрінеді. Коллекция жинаушының сөзінше аталмыш іспен айналасу ойы кеңестік кезінде пайда болған. Оның ең алғашқы тиыны болгарлық 20 стотенка болған екен. Сол тиыннан басталды, осы бүгін құралды. Бүгін 30 жылдың ішінде 5000-нен астам тиын ақша бар, бүкіл әлемнің тиыны бар деп айтуға болады. Бұны бүгінгі осы көрмеге ұсынып отырғаным, осы еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылына теңгенің күніне арнап, өзінің үлесін қосайын деп белгілеп отырмын. Көрмеге сирек кездесетін көне жәдігерлер қойылған. Күні бүгінге дейін коллекция қоржыны толығуда. Нумизматты қолдауға жақындары мен туған-туысқандары келген. Коллекция жиюшының Айзат атты немересі атасына дене жинауға көмектесетін айтты. Менің атам өте жақсы адам. Мен ол кісіні жақсы көремін. Оның ақшалары көп болады. Мен атамның ақшаларының қарап тұрамын. Оның ақшалары өте әдемі. Мен бір рет атама бір ақшаны бергемін. Ол басқа бір елдікі болған. Көрермен назарына ұсынылған ұлттық валюталардың ішінде коллекциялық тиындар көзге ерекше түседі. Себебі олардың әрқайсысы маңызды тарихи даталарды баяндайды. 5000-ға жуық көне жәдігерлердің бағасы 10000-нан басталады. Шын мәнісінде біздің негізі Қарағанды облысымыз үшін бір тың өнер коллекциясы деп айтуға болады. Негізінен бұрыннан мен өзім осы қаншама жүргенде осы нумизматикадан көрме өткізіп жатыр дегенді естіген жоқпын. Мынау Серік Мұстафин дейтін азамат, бұл үлкен зиялы азамат. Мен шынында да көп өнерге ден қойған адам. Ал шынында да мынау нумизматикамен шұғылданғанын бірінші көріп тұрмын. Осы 30 жыл бойы еңбек қылған екен керемет нәрселер енді. Енді аса қызығушылық тудырады. Біз арнайы осыған келіп қарап танысып жатырмыз. Коллекцияның құндылығы оның қаражатында емес, келер ұрпаққа берер тарихи маңыздылығында жатыр дейді көрме ұйымдастырушылары. Аталмыш экспозиция 2 апта бойы жалғасады. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нұртаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кез келген қарағандылық енді мемлекет қаражатының жұмсалуын ашық бақылай алатын болады. Бұл жайлы бүгін қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастырудағы жастар мен жастар ұйымдарының педагог қызметкерлерінің рөлі атты пікірталас барысында айтылды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Өзекті тақырып аясындағы пікірталасты Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі ұйымдастырды. Аталмыш департаменттің ұжымында 48 қызметкер бар. Олардың жұмысы 4 бағыт бойынша өткізіледі. Біріншісі мемлекеттік қызмет бағыты. Екіншісі мемлекет көрсететін қызметтердің сапасын жақсартуға арналған болса, үшіншісі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдар қабылдау жұмыстарымен айналысу. Соңғысы шенеуніктердің жұмыстағы этикасын сақтау мәселесі. Бүгінде ұйым аясында бірқатар іс-шаралар ұйымдастырылды. Соның бірі алғашқы қадам жобасы. Бұл бағдарламаның мақсаты жастарға мемлекеттік қызметке тұрудың ережесі мен талаптарын түсіндіру дейді департамент мамандары. Мынау 3-ші, 4-ші курс студенттері және осы жоғары оқу орындарын аяқтаған студенттерді нақты мемлекеттік қызметке тұрғысы келетін нелерді жастарды мемлекеттік қызметке тұру әдістерімен қандай этаптардан өтетіні, қандай заңдар бойынша дайындалу керектігі бойынша, сол бойынша біз түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Айта кететін нәрсе, бұл осы алғашқы қадам жобасы бізде осы қыркүйек айынан бастадық. Осы қыркүйек айынан бүгінгі таңға дейін осы мына студенттік жастармен және де мына жоғары оқу орындарын аяқтаған жастармен 4 кездесу өткізілді. Әр кездесуде 100-ге жуық жастар қатысты. Пікірталас барысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мәселелері бойынша ашық келісімнің жұмыстары талқыланды. Оған сәйкес бүгінде департаментпен бірнеше іс-шаралар жоспарлануда. Мәселен, келер жылы қала тұрғындары мемлекет қаражатын ашық бақылай алатын болады. Сондай-ақ ай сайын аталмыш ұйым жастармен кездесулерді қызықты қылып өткізбек. Яғни мектеп жасындағы оқушылармен ойын-сауық түрінде студенттер және қызметте жүрген тұрғындармен флешмоб акция сияқты жұмыстарды барынша жүргізетін боламыз. Дейді ұйым қызметкерлері.
Одан кейін әртүрлі брейн ринг сияқты жаңағыдай конкурстар арқылы жаңағы мына студенттік нелерді жастарды именно сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұруға соған үгіттеу сондай жұмыстар. Ондай жоспарлар осы алдағы уақытта да өткізетін боламыз және де осы 2017 жылы осы тарапта біршама шаралар атқарылды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыстар келер жылдан бастап жүйелі түрде жүргізілмек. Басты мақсат қала тұрғындарын барынша ақпараттандырып, олардың құқықтарын қорғайтын арнайы ұйымның бар екенін жеткізу. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен жалғастырайық. Жоғарғы хоккей лигасының чемпионы Альметьевск Нефтяник Сарыарқаның жеңісті жолын кесті. Тартысқа толы кездесуде қарағандылық хоккейшілер өз айдындарында 0-1 есебімен ұтылды. Арқалық ұжымшы Нефтяник өткен маусымның қорытындысы бойынша да бітіспес қарсылас еді. Себебі дәл осы команда қарағандылықтардың жартылай финалдан плей-офф кезеңіне өту жолында кедергі болған еді. Бұдан бөлек өткен жазда Сарыарқаның бұрынғы қақпашысы Эдуард Резвих Альметьевск команданы сапына ауысқан болатын. Қарсыластардың қақпасын дәл осы бұрынғы қарағандылық легионер қорғады. Ал Сарыарқаның сақшысы құрлықтық хоккей лигасында үлкен тәжірибесі бар Георгий Гелашвили болды. Екі қақпашының шеберлігінен көрермендер 60 минуттың ішінде соғылған бір ғана шайбаның куәгері болды. Екі кезең бойынша қос команданың да жанталасқан әрекеттеріне қарамастан есеп ашудың реті келмеді. Тек үшінші кезеңнің 5-ші минутында қарсыластар ойыншы санының басымдылығына ие болып, Максим Хапот Сарыарқа қақпасынан саңылау тапты. Кездесудің соңғы минуттары өте тартысты өтті. Соңғы 2 минутта қонақтардың сапынан ойыншы болып, айдын иелері қарқынды шабуылдар ұйымдастырды. Дегенмен нәтиже шықпады. Төрешінің соңғы сықырығы 0-1 есебімен Нефтяниктің жеңісін тіркеді. Ойын барысында қарағандылықтар кездесу тізгінін өз қолдарында ұстады. Бізде бір ғана мүмкіндік болды және біз сол мүмкіндікті пайдаланып кеттік. Сарқа клубының жаттықтырушысы да әріптесінің айдындағы белсенділік жөніндегі пікіріне қосылды. Вадим Ипанчицев өз шәкірттері ойын санының аздығына байланысты бір ғана қате жібергендігін айтты. Дегенмен сол бір қателік кездесу тағдырын шешіп кетті. Біздің жігіттер бар күштерін салып ойнады. Сол үшін алғыс айтамын. Ойыншылар менің барлық тапсырмамды орындады. Шайба салуға тырысты. Дегенмен қарсыластардың қақпашысы өте жоғары дәрежеде өнер көрсетті. Сарыға келесі ойында өз айдындарында өткізеді. 12 қараша күні Қарағанды Арена мұз сарайында біздің жігіттер Қазан қаласының барыс ұжымымен күш сынасып көрмек. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және жаңалықтарымыздың соңында хабарландыру. Қала әкімшілігі қарағандылықтарды кезекті ауыл шаруашылық жәрмеңкелеріне шақырады. Әдеттегідей сауда нүктелерінде азық-түлік өнімдерін нарықтағы құнынан 15-20% жеңілдікпен сатып алуға болады. Тәуелсіздіктің 25 жылдығын тойлау шаралары аясында 12 қараша күні Қарағандыда Ауыл береке 2016 ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Жәрмеңкенің өту орны Стартовый көшесінің қиылысы 61-2 ескі әуежай ауданы. Қалалық әкімдіктің ақпаратына сай жәрмеңкеде облысымыздың тауар өндірушілері өз өнімдерін нарықтағы құнынан 15-20% жеңілдікпен сататын болады. Жәрмеңке өтетін жерге 014 56, 34, 31, 40 және 66 нөмірлі қоғамдық көліктер қатынайтын болады. Сондай ақ аталмыш шараға байланысты нөмірі 49 нөмірлі автобустың жүру бағыты өзгеретін болады. Соңғы ауылшаруашылық жәрмеңкесі 22 қазан күні өткен болатын. Облыстық ауылшаруашылық басқармасының мәліметіне сай, жыл басынан бері аймағымызда 300-ден астам жәрмеңке ұйымдастырылып, 2 миллион теңгеге азық-түлік өнімі сатылған. Дәл осында жәрменкелер Саран, Шахтинск, Балқаш, Теміртау, Приозерск пен Қаражал шағын қалаларында да өткізілуде. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.